де адам ба? Нотель, бұл үлкен сфинкстің мүсіні. Басы адамдікі, денесі мен табаны арыстандікі, қанаты қырандікі, ал құйрығы бұқаныкі. Солай ма? Үлкен сфинкс десе дегенде яқ. Иә, мүсіннің ұзындығы 73 метр, ал биіктігі 20 метр. Оны жақыннан көргім келеді. Пирамидалар да үлкен екен. Иә, біріншісі Хеопс перғауындікі, одан кейінгісі Хефрен перғауындікі, ал үшіншісі кішірегі Микерин перғауындікі. Ішіне кіруге болам екен? Әрине, жүр! Нотель қашты! Не болды? Бұл не еді өзі? Шошығаным соншалық анықтап көре алмадым. Ыстықтап кеттім. Нотель, бәрі дұрыс па? Ыстықтап кеттім. Бұл атамда қыза бастаған тәрізді. Кеттік! Тас қараң екен. Қазір шам қосам. Мұнда Хеопс перғауынның әйелі жерленген. Археологтар бұл жердің құпиясын толық зерттеп болған жоқ. Жасырын есіктер бар көрінеді. Сол есіктердің ар жағында не бар екен? Білесің бе, бұл жұмбақты әлі ешкім шеше алмады. Тыныш. Естідің бе? Иә, қорқып тұрмын. Бұл не қылған құбыжық? Білмедім, желі дұрыс істемей тұр. Меніңше, бұның көмегі тисе керек. Бұл құбыжық қорқынышты дыбыстардан шошитын болып тұр ғой. Бұл құбыжық емес, сфинкс тұқымды мысық. Мысырлықтар оны киелі санайды. Сірә ол табыттарды күзетіп отырса керек. Мысық бізге көмектеспекші. Ой, қытығын келіп тұр. Ай, иә. Осында екенсің ғой. Жоғалтып алдым ба деп қорқып кетіп едім. Жүр, үйге қайтайық. Сені иттер талап кетеме деп қорқып кеттім. Иттің үргенін естідім ғой. Сөйтіп, бүгін біз әбжыланнан қашып құтылып, мысыққа оны жеңіп, иесін табуына көмектестік. Иә, неше түрлі қызықты оқиғаларды басымыздан кештік.